Бұл менің жазып жатқан нешінші кіріспе жазбам екендігін білмеймін. Бірақ бұл соңғысы болады деген үміттемін. Сәлем достар, менің атым Торғын. Бір кесе шай подкастына қош келдіңіздер. Подкасттың авторымын. Бірінші шығарылымды кіріспе етіп дайындағым келді. Себебі осы шығарылымда өз-өзімді таныстырғым келеді. Неге подкаст бастағым келетінін, подкаст кімдерге арналатынын және подкасттың аты неге бір кесе шай екендігін түсіндіріп кеткім келеді. Менің Кореяда оқып жатқаныма 2 жылдай болып қалды. Корея университеті халықаралық қатынастар мен кореятану мамандығында магистратурада білім алып жатырмын. Осы өмір сүріп жатқан осы 2 жылдың ішінде қазақ студенттермен етене араласып, біздің айтарымыз көп екендігін және бізді толғандыратын сұрақтардың өте көп екендігін түсініп келемін. Және осы сұрақтарды талқылау үшін, ойларды ортаға салу үшін бізге бір алаңның қажеттігін түсіндім. Әрине, алаңды шеттен іздемей, өзіміз құрғанымыз дұрыс болар деген ойға келіп, міне бір кесе шайдың шығуына себепкер болып жатыр осы жағдай. Подкаст кімдерге арналады десеңіздер, ол білім қуып жүрген жастарға, қоғам ауыстырғысы келетін жастарға, әрі шетелде оқып, үйді сағынған кезде қазақ тілін іздейтін жастарға арнағымыз келеді. Подкаст неге бір кесе шай деп аталды десеңіздер, мен үйден кетер кезде анам мен әкемнің еншісі ретінде бір кесе жиынтығын берген болатын әжем. Сол кеседен жалғыз түйір бір кесе қалған екен. Сол кесені өзіммен бірге алып кеттім. Себебі қазақ халқы үшін шай ол бір өте маңызды орында алатынын білеміз. Міндетті түрде дастархан басында жақсы нәрселер, өте маңызды талқылар дастархан үстінде жүргізілген. Сол себепті подкастымды бір кесе шай деп атадым. Әрі бұл кесені алып кетуімнің себебі де өзімді жат жерде үйдің бір лебі сезілсін деген мақсатта алып кеткен болатынмын. Міне сол кесе біздің подкасттың логосы болып тұр. Логосы емес, суреті, Солай. Подкастта біздер тек қана шетелдегі қазақтардың әңгімелерін тыңдап қана қоймайсыздар. Оған қоса шетелдік басқа да студенттердің де оларды да толғандыратын мәселелерді қозғайтын боламыз. Және кәсіби мамандарды да шақырғым келеді. Өйткені менің мамандығым кореятану болғандықтан, кореятануға қатысты, әрі халықаралық қатынастарға қатысты, өнерге, музыкаға қатысты, жалпы өзіңді дамытуға қатысты нәрселерді, осындай тақырыптарды қамтитын сондай бір подкаст болғанын қалаймын. Бұл подкасттың жарыққа шығуы өте ұзақ уақытты алды. Дегенмен де сіздер осы подкастты қазір тыңдап отырсыздар деген үміттемін, тыңдайсыздар деген үміттемін. Сіздермен бірге болған Торғын, кіріспе подкастымды аяқтайын. Кіріспе болса да өте тым ұзаққа созылып кеткен секілді. Солай, көп рахмет сіздерге, күндеріңіз сәтті өтетініне сенемін. Солай.